Сонда елбасы бүгін парыз бен алтын сапа байқауының жүлдегерлерін марапаттады. Сонымен парыз сыйлығына биыл қазгер мұнай кәсіпорны лайықты деп табылды. Ал мемлекет басшысының алтын сапа жүлдесінің 2014 жылдың үздік индустриалды жобасы және 2014 жылдың өндірісіндегі үздік инновациялар санаттарындағы арнайы жүлделері Ақтөбе рельс арқалық зауыты мен Посук титаниум кәсіпорындарына табысталды. Алтын сапа сыйлығы өнімдер немесе қызмет көрсету сапасы саласындағы жақсы нәтижеге қол жеткізгендер үшін берілді. Биыл байқауға қатысуға 293 өтінім келіп түскен. Олардың дені орта бизнес өкілдері. Ал пар сыйлығы үшін биыл 584 кәсіпорын бақсынады. Солардың арасынан қоғам үшін әлеуметтік мәселелерді шешетін жекеменшік кәсіпкерлік субъектілер іріктелді.